медицина мамандары айтады, иә, температураның 38-39-ға жеткенше адам жаңағы ішкі организм өзі күресу керек дейді. Оғанға дейін біз мысалы кішкен температурамыз көтерілсе не істейміз? Парацетамол алып басып тастаймыз. Ол дұрыс па? Енді қазір ол дұрыс емес деп ойлаймын, өйткені мына ағза өзі күресу керек. Мына әрбір түскен вирус болсын, қандай сырттан түскен затқа организм реагирует дейміз ғой. Реакциясы ол бірінші температура береді. То есть организм сол нені күресуін бастады деген сөз. 38-ден асқан кезде, 38,5-нан асқан кезде, 39 тамамдаған кезде температура, онда оны түсіру несіне кірісу керек. Өйткені 40-тан асып кетсе, ағзадағы ағауыз дейміз белоктардың жұмысы тоқтап қалуы мүмкін. Бұл өте қауіпті.